Армысыздар, құрметті тыңдарман қауым. Біз Абайдың 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алып отырмыз. Қаперлеріңізде шығар, біз алдында осы 45 қара сөздің бірінші қара сөзін бастаған болатынбыз. Әрине, ендігі кезек, екінші кезек Кемеңгердің екінші қара сөзі. Мен талдамас бұрын әуелі осы қара сөзге кішкене мазмұндама, аңдатпа атап өтейін. Сосын кейін барып біз ішіндегі кей ұғымдарына талдау жасайтын боламыз. Хәкім айтады: "Мен бала күнімде естуші едім. Біздің қазақ сартты көрсе күлуші еді. Енең дұрайын, кең қолтық шүлдірлеген тәжік. Арқадан үй төбесіне саламын деп қамыс артқан, бұтадан қорққан. Көз көргенде әке күке десіп шығып кетсе, қызым боқтасқан сарс тұрт деген осы" деп. "Ноғайды көрсе оны да боқтап күлуші еді. Түйеден қорққан ноғай. Атқа мінсе шаршап, жаяу жүрсе демін алады. Ноғай дегенше ноқай десекші түкке ыңғайы келмейді. Солдат ноғай, ноғай. Қашқын ноғай, башалшық ноғай" деп. Орысқа да күлуші еді. "Ауылды көрсе шапқан жаман сасырбас орыс" деп. "Орыс ойына келгенін қылат" деген, "не айтса соған нанат, ұзын құлақты тауып бер" депті деп. Сонда мен ойлаушы едім, әй құдай ай, бізден басқа халықтың бәрі ант тұрған жаман келеді екен, ең тәуір халық біз екенбіз деп әлгі айтылмыш сөздерді бір үлкен қызық көріп қуанып күлуші едім дейді жарықтық. Бұл енді қақылияның тең жартысы, біз екінші жартысына қазір тоқталамыз. Осы жерде Хәкім үш ұлтты дейміз бе айрықша атап отыр, және негізгі тақырыбына тиянақ қылып алып отыр. Ол әрине сарт. Біз бұны енді менің өзімнің жеке ойымша сарт деп отырғанымыз өзбек деп ойлаймын. Екіншісі ноғай халқы, үшіншісін орыс халқын негізгі дәлел ретінде алып отыр. Осы жерде мына бір нәрсені айта кеткім келеді. Жалпы Абайдың келесі бір қара сөзінде мына бір нәрсемен өзін салыстыру туралы айтылады. Сонда адам дейді, мына жақсы нәрсемен салыстырып жақсының нарқы шығады, жаманмен салыстырып не нәрсенің нарқы шығуы мүмкін деген ұғымды айтады. Сонда мына бәйге атын мысал қалады: "Артта қалған аттан оздым, одан озып екінші келдім, үшінші келдім" дегеннің несі сән, алдыңғы атпен салыстырмағанда деген сыңайдағы Хәкім сөз айтады. Бұл жерде біз шындығында да осы ұғым әлі күнге дейін бізде сақталып қалған секілді. Себебі біз өзі осындай жеріміз, тым тәубашылымыз ба, тым шүкіршілміз ба, қайдан менді оны ментәлдік жанымыздағы бұл ауруды талдау, бұл қуаныштылау әлі үлкен шаруа. Бірақ біз ыңғай өзімізден жақсымен салыстырып жақсының нарқы шығады дегенге келгенде біз кегежегіміз кейін тартып отырады. Сонда мысалы біз осыншақ үлкен жеріміз бар, таңғайыр, осыншақ үлкен байлығымыз бар, сөйте тұра неге біз осы өзімізді қырғыздан оздық шүкір, тәжіктен оздық шүкір деп отырамыз? Ал біз неге жаңағы өзімізден озған, кісіліктен озған, парасаттан озған мемлекеттермен салыстырмаймыз? Мысалы айтайық, жаңағы неміс халқы, жапон халқы, міне тұрған корей халқы деген секілді. Сонда біздің мынау аналогия ретінде салыстыруымыздың да ыңғай әйтеуір содан озсақ болды деген сыңайдағы бір дүниелерді айтып отырамыз. Осы жерде мына орысқа да күлуші еді деген сөзі маған Абайдың айрықша әсер етті. Құдай ау, мынау 19-шы ғасырда қазақтың, енді Абай бұны негативті тұрғыда айтып тұрғаны болғаны болмаса, осы жерде сол екі ғасыр ілкідегі қазақтың рухани ахуалы да осы жерде көрініс беріп қалады. Орысқа да қазақтың күлетін қалы болған екен ғой деген. Қазір енді дәл сәтте біз осы орысқа күлетіндей бізде мінез, орысқа күлетіндей бізде мазмұн қалды ма? Орысқа күле алатындай жалпы? Сонда осы орысқа күлу дегеннен шығады, мен осы жерде сәл бір кішкене тарихи шегініс жасағым келеді. Мынау барлықтарыңыз білесіздер,
1916 жылғы оқиға ол Амангелді Иманов бастаған оқиғаны қазақ ұлт азаттық көтеріліс деген ұғыммен тарих бетінде мәңгілік қатталып қалды. Ал енді бұл оқиғаның бұрқ етіп шаң беріп шығуының себебін барлықтарыңыз білесіздер. Ақпатша июнь жарлығында Ақпатшаға әскер бермеудің туған қарсылық болатын. Енді оны біздің 20-ші ғасырдың басындағы саяси элита Әлихан Бөкейханов бастаған Ақпатшаға әскер алуға қазақ бару керек деген ұстаным жағында болды. Себебі Алаш әрине стратегиялық тұрғыдан ойлап отыр. Қазақтың жеке мемлекет мәселесін тіктеу сол кезде әскердің міндеттерде қажет болатындығын олар түсініп айтып отырды. Ал осы жерде қазақтың сол июнь жарлығындағы Ақпатшаға бармаймыз, Ақпатшаның әскері болмаймыз деген қарсылығын да біз осы түсінуіміз керек секілді. Бұл бір қазақтың саяси надандығы, бір уақытты түсінбеудегі надандығы емес. Бұл қазақтың шынын айтқанда мына орысты өзіне жат көрген, оны жат ел ретінде түсінген. Мысалы айтқанда мына қызыл күрең қанның иммунитетінің күшті болған ахуал деп ұғамын мен өз басым. Енді ойлап көріңіз, солай қарсылық болды. Июнь жарлығында себебі мына орысты жатырқайтын, жат ел деп санайтын, не үшін мен орыстың Ақпатшасы үшін қан төгемін деген Гамлетті сұрақ әрбір қазақтың көкірегінде, кеудесінде тайдай тулап тұрды. Ал қарсылықтың бұрқытып шығуы да қазақ халқының атқа қонуына да әсер еткен оқиға осы болатын. Ал біз енді өзіңіз ойлап көріңіз, ары қарай 41-ші жылы үлкен екінші дүниежүзілік соғыс деген соғыс басталды. Сонда біз жаппай қазақ халқы сұранып жатты. Жаппай. Енді мына Мәншүк Мәмбетованың сол кездегі жазған хаттары естеріңізде шығар. Мен қайта-қайта хат жазып, мен жаңа әскерге барғым келеді, соғыс алаңына барғым келеді. Егер мен соғыс алаңына бармай қалсам, өзімді адамзатты, жаңа адамның ең қор ретінде, моральдық тұлғадан ол ауыр ретінде сезілетін деген айтылған хаттар сіздердің қаперлеріңізде болу керек деп есептеймін. Сонда ойлаңыз, небәрі 25-ақ жылда қазақ халқының жалпы түсінігін, танымын өзгертіп үлгерген ғой. Осы жерден орысқа күлуші еді дегенге қыстырма ретінде айта кеткім келіп отыр. Ал сондай орысқа қазақтың күлетіндей халі болған екен, қазір осы біз күлетіндей халдеміз бе деген дүниеден туып жатқан ой әрине. Сосын ары қарай Абай жалғастырады, енді қарап тұрсам дейді, сарттың екпеген егіні жоқ, шығармаған жемісі жоқ. Саудагерінің жүрмеген жері жоқ, қылмаған шеберлігі жоқ. Өзімен өзі әуре болып, бірімен бірі ешбір шаһар жауласпайды. Орысқа қарамай тұрған қазақтың өлісін, өлісінің ақиреттілігін, тірісінің киімін сол жеткізіп тұрды. Әке балаға қимайтұғын малыңды кірелеп, сол айдап кетіп тұрды ғой. Орысқа қараған соң да орыстың өнерлерін бізден олар көп үйреніп кетті. Үлкен байлар да, үлкен молдалар да, ептілік, қырмызылық, сыпайылық бәрі соларда. Ал енді Ноғайға қарасам дейді, солдатқа да шыдайды, кедейлікке де шыдайды, қазаға да шыдайды, молда медресе сақтап дін күтуге де шыдайды. Еңбек қылып мал табудың жөнін солар біледі. Салтанат әсем де соларда. Оның малдарына құзғын тамағымыз үшін біріміз жалшы, біріміз қош алушымыз. Біздің ең байымызды дейді, ең дәулетті адамымыздың өзін сәнің шақшы аяғың білән піштіралаға қойған идән түгіл шық, сасық қазақ деп үйінен қуып шығады дейді. Оның бәрі бірін бірі қуып, қор болмай шаруа қып, өнер тауып, мал тауып, зор болғандықтың әсері. Орысқа айтар сөз жоқ дейді. Біз құлы дейді. Күңі құрлы жоқ біз. Бағанағы мақтан, бағанағы қуанған күлген сөздеріміз қайда дейді ғой. Енді осы жерде біз мына ұғымды жалпы қара сөзінің негізгі оқиға желісі, негізгі мазмұнын біз айтып үлгердік. Енді кішкене талдау жасап көрейік. Әрине, сауатымыз жеткен жерге дейін, танымымыз жеткен жерге дейін. Мына біз қазақтың бір аталы сөзі бар, сырт көз сыншы деген. Қазақтың әрине адам өз көзін өзі көрмейді ғой, өзін өзін білген әулие дейді қазақ. Мына қазақтың сырт көз сыншы болып соларға беріп тұрған мінездемесі, яғни бұл мінездемесі осы дұрыс па? Яғни қазақ сырт көз сыншы болып
Oğuz ayıtı batkan, üç yıldıqa bir batkan minez demesi durus ba? Elde burus ba? Menşi Abay'dan payımına salsak, Kazak'tan bir batkan minez demesi qat edildi. Sebepi, özü müna, dünyadaki en tavır elimiz degen sözdün özü, eurosentrizmdin özü, ұлтты деградацияға орындыратын індеттің бірі. Біз бәрінен артық, біз бәрінен кемеңгерміз, біз бәрінен ғажап, біз бәрінен де біз аталымыз, көшеліміз деген ұғымның өзі ұлтты жалпы тоқыратын дүние. Біздің бабамыз мықты, пәленшеміз мықты дегеніміздің барлығы да кейде бір мынау патернализмнің бір есерліктің, тіпті можан топайлықтың бір ергежейліктің де көрінісі болып жатады. Онша асыратын ештеңе жоқ, мысалы, естеріңізде болса, Гитлер деген адам ұлтшылдықтың өте көтергендігі сондай, мынау арийлік қан деген, яғни арийлік ел жасаймын деп, неміс халқын қаншалықты рухани, әлеуметтік және саяси топалаңға орындырғанын көз алдарыңызда, оның барлығы белгілі нәрсе. Ал енді шындығында мына қазір дейді Абай, сарттың енді екпеген егіні жоқ дейді. Шығармаған жемісі жоқ дейді. Саудагерлік ол өз алдына бір жеке тақырып дейді. Сонда мына айтайықшы, мына дәл қазіргі сәтте біз мақтанамыз ғой енді, мақтанамыз пәленшеден озық, түкеншеден озық деп. Шынын айтып келгенде осы бізде бір байпақ шығаратын бір фабрика бар ма? Әлінгіден жасыратын несі бар? Мысалы, біз Абайдың қара сөзін өзі уақытпен, өзіміздің уақытпен, кеңістікпен, тіпті өзіміздің болмыспен, қазіргі ақуалымызбен салыстырып айтсақ қана оның шыраймен әрі кіреді деп мен ойлаймын. Дәл қазіргі сәтте осы актуалды ма, осы мәселе әлі актуалды? Абай айтқан мәселе әлі сол орнында тұр ма? Тұр. Ал мен бұл актуалдыққа қазақ өтіп кетті деп мен де есептемеймін, себебі жаңа да айттық, жаңа сөздің ұшығын шығарып кеттік. Бір байпақ шығаратын фабрикамыз болмай тұрып, біздік осы мақтану неге жазылған, неге сүйенген, ненің негізіндегі мақтан адам таңғаларлық дүние әрине. Сонда мына қазақтың жаңағы ноғай дейді, сәнің шақшаң аяғың білем піштіра деп, жаңағы шық сасы қазақ деп қуып шығады дейді. Осы қайдан келген ұғым? Осындай адамның бір не деп айтса екен, бұл жер биіктік деуге келмей шығар, жалпы осындай мінездің өзі неден келеді? Мына қазақтың бір аталы сөзі бар, өлеңі. Сөзінде бай адамның мін болмайды. Сөзінде бай адамның мін болмайды. Бай болса қызметкерің кім болмайды? Ер жігіт шешен болып, малсыз болса, рас деп айтқан сөзі шын болмайды дейді. Ер жігіт қанша жерден шешен болса да, малсыз болса оның сөзінде құн жоқ дейді. Дәл осы жерде қазақтың жаңағы қанша шешен болса да, дауға салма малсыз дейді. Яғни шешен болып тұрса да, жаңағы малсыз адам пәреге сатылып кетеді дегенді айтып отыр ғой. Сонда мына адамның шырайын кіргізетін, құтын арттыратын, ырысын арттыратын нәрсе ол мына адамның дәулеті екен ғой. Сол дәулеттің арқасында жаңағы біздің ең байымыз деген адамның өзін сорлы қазақты бүйден қуып шығатын халге жетті дейді. Енді орысқа айтар сөз жоқ дейді, енді ол күңі құрлы жоқ біз дейді ғой енді Абай. Сонда бұл шындығында Абайдың ұлтты төмендетуі ма, сүйегін жастыуы ма, қорлауы ма, менше олай емес. Бұл ешқандай төмендетуі емес, бұл қазақтың намысын жану. Намысын жану арқылы шамырқандыру, қанын ойнату, ыза қылу. Былайша айтқанда, бүгінгі тілмен айтқанда жүйкесіне тию. Енді егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап, мал ізде адал бол бай тап, адам бол мал тап, қуансаң қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең үстің бәрі бос деген Абай. Егін ек, адал бол бай тап, адам бол мал тап дейді.
Осы оғымдардың барлығына мына ұлттар жеткен еді, бізде соған болайық дейді. Мысалы, жаңағы орысты айтып отыр ғой, орыстың ғылымын олар үйреніп, бізден көрі және көшелі ұғымға өтіп кетті деп. Абай қазақтың орыстың ғылымын үйренуді де Абай айтады, бірақ бізге үйренгенде қазақты қорла. Сосын қазақты қорлау үшін, төмендету үшін үйрен демейдік. Орыстың дағуасына бірге түсу үшін, дағуатына бірдей түсу үшін, яғни сұхбатына бірдей түсу үшін, қазаққа күзетші болу үшін үйрену керек дейді. Ал бізде керісінше орыс тілін үйрену арқылы қазақты менсінбеу ұғымында, оны бір өнер ретінде, жетістік ретінде үйреніп, сөйтіп қазақты көзге шығу ретінде болғандығын оны неменеге жасырамыз. Сонымен мына сөзімізді негізгі қорытындылап айтатын болсақ, осы Абайдың қара сөзінен, кешегі айтқан қара сөзінен, ғақылиясынан дейікші, қазақ нәтиже шығарғанда құдайшылығын айтайықшы, 1921 жылғы, 1932 жылғы және 5 жылғы алапат аштық болар ма еді? Біз егер шындығында егіннің ебін білетін, сауданың тегін білетіндей деңгейге жеткенде сол аштық болар ма еді? Біз мысалы есті адамның артынан еріп, естіні ұлықтай алатын, естіні нарқын түсінетін, тұлғаның нарқын түсінетін жағдайға жеткенде кешегі 38 деген жаңағы Ахмет Байтұрсынов айтатын, қиын емес абақтыға жапқаны, қиын емес дараға асып атқаны, маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылымның иттері ұрып қапқан деп, жаңағы жақсыға ит ырылдатып қосып, жаңағы артына айтақ қосу мәселесі болар ма еді деп те ойлайсың. Әрине енді ол не десең де Абай бұл айтылып отқанда Абайдың, Абай айтқан біз алдың қара сөзімізде де Абай қазақтың ғазиз досы, әділ сыншысы, не нәрсені объективті айтады. Объективті айтқандық үшін де Абай кемеңгер болып отыр, Абай қазақтың рухани Гиппократы болып отыр. Сондықтан ол тілеу қорлықпен болсып айтады. Абайдың сыны қайнайды қаның деп тұрғанмен ашиды жаның, жан ашып айтатын сын, қамқорлық сын, кемеңгерлік сын сондай. Сондықтан біз осы екінші қара сөзді осылай тәмамдағымыз келеді. Яғни бұл қазақтың қайыра айтайық, жаңағы бірінші бұдан шығатын түйін, салыстыруын арқы өзінің төмен дүниемен салыстырып оны шүкір етпеу, екіншісі не нәрсеге әділ қарау, үшіншісі адамды шексіз мақтангершіліктің жарға апарып шығатындығын айту, осы нәрселерден бек сақ болу керекті, керек екендігін Абай қайыра біздің қаперімізге салып отыр. Осы мен екінші қара сөз тәмам. Алла амандық берсе, Алла жеткерсе, біз үшінші қара сөзге талдайтын боламыз келесіде.